Халықаралық әйелдер мерекесі күніне орай Қостанай облысының қорғаныс департаменті мамандары майдангер кейуаналарды құттықтады. Ал аймақ басшысы сан салада табысты еңбек етіп жүрген әйел азаматшалармен жүздесті. Қорғаныс департаменті мамандары ардагерлерді ешқашан назардан тыс қалдырған емес. Әркез олардың жағдайын біліп, атаулы мерекелерде келіп, тарту таралық жасап тұрады. 8-ші Наурыз қарсаңында майдангер кейуаналарды құттықтады. Солардың бірі Екатерина Бородаева. Өткен сұрапыл күндер небәрі 19 жасында әскерге аттанған майдангердің дәл кешегі де есінде. Мені мектеп бітірген соң бірден әскерге алып кетті. Алдымен әскери училище оқыдым, кейін Мәскеу арқылы майданға аттандық. 8-ші әуе әскерінің 15-ші гвардиялық дивизиясында авиациялық қару шебері міндетін атқардым. Осындай шаралар облыс көлемінде өткізіліп жатыр. Біздің облыста қазір 47 майдангер әйелдер қалды. Оның ішінде 22-сі қалада тұрады. Біз осы мереке қарсаңында олардың бәрін құттықтап шықтық. Бұл кісілердің ерлігі кейінгі ұрпаққа үлгі өнеге. Ал аймақ басшысы түрлі салада жемісті еңбек етіп жүрген әйел азаматшалармен жүздесіп, оларды көктем мерекесімен құттықтады. Салтанатты жиынға келгендердің арасында өмірін ұрпақ тәрбиесіне арнаған көп балалы аналар да бар. Солардың бірі былтырғы мерейлі отбасы байқауында облыс бойынша жеңімпаз атанған әулеттің отанасы Бижамал Жаңбыршинова. Әуелі ауданнан, сонан кейін осы облыстан бірінші орын алдық, сонан кейін Астанаға бардық. Нұрсұлтан Әбішұлы бізді қарсы алды, батасын берді, тұлпары мінгізді, сондай қуанышты болып келдік Астанадан. Бүгінде әйел адамдар жұмыс істемейтін сала жоқ дейді облыс әкімі. Олар қашанда төзімділігімен, еңбекқорлығымен ерекшеленеді. Ең бастысы әйел ана. Ендеше әйелдер күні барша адамзат үшін қастерлі мереке. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.